Ассаламу алейкум, армысыздар, эфирде жаңалықтар студияда Азамат Абылқайыр, әдеттегідей алдымен аңдатпаны көріп алайық. Шырайлы Шымкентке ағылатын турист саны 1 миллионға жеткізілмек. Ондағы ашық аспан астында мұражай сынды кешендер салынып, туристерді тартатын өзге де жоспар құрылмақ. Жапонияда биыл сакура мерзімінен ерте гүлдеді. Бұл 12-ші ғасырда алғаш рет болған жағдай дейді ғалымдар. Коллекциялық монета мен банкнот жинауда хобби емес, бизнеске айналып барады, себебі оның да құны шарықтап жатыр. Алдағы күндері Қазақстанның басым бөлігінде қалың тұман түседі. Соған байланысты мамандар жеті өңірдің тұрғындарына жолда сақ болуды ескертеді. Атап айтсақ, бүгін Ақмола, Қызылорда облыстарында тұман түсіп, секундына 20 метр екпінмен жел соғады. Қостанай мен Қарағанды өңірінде көктайғақ, кей жерлерде бұрқасын көтерілуі мүмкін. Ал Жамбыл аймағында қар аралас жаңбырдың арты көктайғақ құласады. Солтүстік-батыстан секундына 25 метр жылдамдықпен жел ұйтқиды. Ақтөбеде қоғамдық көлік ақысы қымбаттайды. 15 мамырдан бастап, қала ішіндегі автобустардың бағасы 150 теңгеден болмақ. Ал 80 теңгеден немесе әлеуметтік топ үшін белгіленген 60-40 теңге төлеу үшін арнайы карта сатып алу керек болады. Құны 450 теңгелік жолаушылар картасы 4 санатқа бөлінген. Бұған дейінгі жол ақысына сәйкес 80 теңгелік зейнеткерлердің, 60 теңгелік мектеп оқушыларына арналған 40 теңгелік және бірінші екінші топ мүгедектерінің тегін картасы бар. Ал егер бұлардың бірі де болмаса, әзірше қолма-қол ақшамен 80 теңге төлеуге болады. Алайда бұл тек мамыр айының 15-іне дейін сақталады. Одан кейін картасыз жолаушылар 150 теңге төлеуге міндетті болмақ. Бұл не үшін қажет? Ақша қаражатын ағынын барынша ашық ету үшін, сонымен қатар жол жүру ақысын төлеудің электрондық жүйесіне көшу жолаушылар тасымалы қызметін жақсартуға және жолаушылар ағынын дәл анықтауға мүмкіндік береді. Жол ақысын жергілікті мәслихат 2018 жылы 80 теңге деп бекіткен еді. Сол кезде депутаттар алдында сөз алған тасымалдаушы компания өкілдері жаңа автобустар сатып алып, электрондық төлем жүйесін енгіземіз деп ант су ішкен. Алайда 3 жылдан астам уақыт өткеніне қарамастан, қызмет көрсету сапасы оңала қойған жоқ. Сондықтан бұл жолда өзгерістердің болатынына тұрғындар сенімсіздікпен қарайды. Сенбеймін, өзгеріс болатын болса осы уақытқа дейін болар еді ғой. Жақсарады деп ойламаймын. Өзімнің жеке пікірім. Өйткені біз жұмысқа қатынаймыз таңертең, 50 минут жүреді мысалы. Аяғымыз тоңып барамыз ғой, автобустың іші деген қарамыз. Көп күтемін, жарты сағат күтемін, мол күтемін. Кіріп болмайды осы 45 бір сағатта бір жүремін, жарты сағат деп айта береді. Автобустардың санын көбейтсе маршруттарда мүмкін жақсарар жағдай. Мені құнын көтерсе санымды көтереді шығар. Ондай ештеңе болмайды ол. Сол бар аяғы қалыпты солай қалады ғой. Просто халыққа кішкене қиындау ғой. Қалтасы көтермейді халықтың. Бұған дейін Елорда мен Алматы, Атырау мен Семей қалаларында жүзеге асырылған жүйе Ақтөбеде сәуір айының 7-сінен бастап қолданысқа енеді. Егер біздің жүйе бойынша істемей қалса, немесе кондукторлар және водительдер жайлы өшіріп тастаған болса, онда 150 теңге төлемей тегін түсіп кетуіне болады. Егер қолында осындай карталар болса. Қазір қаладағы барлық автобусқа стационарлы есептеу құрылғылары орнатылып жатыр. Қолма-қол қаржы жинамау үшін жүргізушілер мен кондукторлар да бақылауға алынады. Мансұр Исхожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Елде бірінші сыныпқа бала қабылдау басталды. Биыл науқан жылдағыдан ерте жүргізіліп жатыр. Сәйкесінше 1 тамызға дейін ғана жалғасады. Ата-аналар ұл-қызын үйде отырып қалаған мектепке бере алады. Ол үшін YouGov.kz немесе Сакура сайтына кіріп тиісті рәсімдерді орындау қажет. Өтініш берушіден небәрі 4 құжат сұралады. Олар ата-ана өтініші, баланың туу туралы куәлігінің көшірмесі, денсаулық төлқұжаты және 3-4 өлшеміндегі фотосурет. Түскен өтініштерді саралау кезінде 3-1 қағидасы ескеріледі. Яғни алдымен мектепке жақын маңайдағы 3 бала алынады, содан кейін ғана орын басқа аумақта тұратын балаға тиеді. Құжаттың өткені не өтпегені туралы өтініш толтырушыға хабарлама арқылы жіберіледі.
Бүгіннен бастап, ақтөбелік мектеп оқушыларының басым бөлігі онлайн форматта білім алады. Бұл қауіпті індеттің таралуы бойынша өңірдің қызыл аймаққа енуіне орай қабылданған шешім. Тек бала саны аз, шалғай ауылдардағы білім ұяларында ғана оқу дәстүрлі түрде жалғасады. Қалған мектептерде 9-шы және 11-ші сынып оқушылары оқиды. Онда да пәндердің 70% білім ошағында, ал 30% онлайн жүргізіледі. Қалған сыныптар қашықтан оқу форматына көшірілді. Енді ерекше білім беруге қажеттілігі бар балаларға арналған мектеп-интернаттар, жалпы үлгідегі мектеп-интернаттар, дарынды балаларға арналған мектеп-интернаттардың жұмысына да рұқсат беріліп отыр. Шығыс Қазақстан облысында бүгінгі күнге дейін 8000-нан астам адам вакцина алды. Олардың басым көпшілігі, яғни 7000-нан астамы дәрігер болса, қалғандары мұғалімдер мен күштік құрылым өкілдері. Қазір өңірде бұл науқанның үшінші кезеңі жүріп жатыр. Қауіпті індеттің бетін қайтаруға арналған бұл шараға тәртіп сақшылары да қатысты. Ұжымда қазір коронавирус инфекциясына қарсы екпе салынғандардың қатары 100-ден асып жығылады. Олардың көбі қоғамдық орындарда жиі болатын учаскелік және патрульдік полиция қызметкерлері. Кел вакцинация алып жатырмыз. Бірінші бастап өзім алып шықтым. Әсері жақсы. Ешқандай жаман жағын көріп тұрған жоқым. Өзім айтарым жеке құрамға әр қызметкерге, полиция қызметкерлеріне келіп вакцина алып алғандарыңыз дұрыс деймін. Ресейде әлемде алғаш рет жануарларға арналған коронавирусқа қарсы вакцина тіркелді. Препарат Карневак Ков деп аталады. Онда Ресейдің мал дәрігерлік және фитосанитарлық қадағалау жөніндегі федералдық қызмет ғалымдар жасаған. Екпе осы айдан бастап жаппай өндіріле бастайды. Вакцина өткен жылдың қазанына бері бірнеше рет сынақтан өткізілген. Тексеріс жұмыстарына мысықтар, иттер, қарагүзендер, түлкілер мен басқа да жануарлар тартылған. Нәтижесінде вакцина салдырғандардың барлығында коронавирусқа қарсы антиденелер 100% деңгейінде пайда болған. Бүгін Өзбекстанда карантиндік шаралар күшейтілді. Мұндай шешімді көршілдің республикалық комиссиясы қабылдады. Енді Өзбекстанда отбасылық мейрамдар, той және жерлеу рәсімдерін өткізгенде 100 адамнан артық жиналуға болмайды. Ал театр, концерт тамашалауға барғанда тұрғындар міндетті түрде бетперде тағуы керек. Келген көрермендердің саны да 50%-тен аспауы тиіс. Ал билеттерге сау болсаңыз ғана келіңіз деп жазу міндеттеледі. Жалпы қазіргі таңда көршілде эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Бүгінде 82869 адам инфекция жұқтырып, 600-ден астамы көз жұмған. Карантиннің күшеуі бәріміз үшін оңай емес. Адамдар жұмыссыз, табыссыз қалады ғой. Сондықтан карантиннің күшеуіне қарсымын. Өзбекстанда той көп, келетін адамдардың да санында шек жоқ. Қазір енді 100 адамды ғана шақыруға болады. Бұл қауіптің бетін қайтарады деп ойлаймын. Ливияның жағалау күзеті теңіз арқылы жолға шыққан 138 заңсыз мигрантта өлім аузынан аман алып қалды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша кірмелер отырған кеме суда аударылған, жолаушылардың арасында балалар мен әйелдер бар. Жарақат алғандардың барлығы Триполи қаласына жеткізілді. Қазір мигранттар дәрігерлердің жіті бақылауында. Бұдан бір күн бұрында Еуропаға бағытталған кеме апатқа ұшырап, екі әйел мен үш бала ажал құшқан. Кеме бортында қалған 77 адам құтқарылды. Айта кетейік, соңғы кездері Ливия арқылы кәрі құрлыққа табан тіремек болған Африка елдері мен таяу шығыстан шыққан босқындардың саны күрт артқан. Салдарынан өмірін қатерге тіккендер жерорта теңізінде жиі апатқа ұшырап жатыр. Ел жаңалықтарына қойсайық. 2025 жылға дейін Шымкентке баратын туристердің саны 1 миллионға жуықтайды. Бұл туралы салаға жауапты мамандар мәлімдеді. Ол үшін 3-ші мегаполисте арнайы жоспар түзіліп, 4 бағыт бойынша жұмыс атқарылады. Сондай-ақ ашық аспан астындағы мұражайдың құрылыс жұмысын жуық арада бітіріп, ішкі туризмді дамытуды мықтап қолға алу жоспарланған. Рет-ретімен әріптесім айтып береді. Биыл Шымкент қаласының қақ ортасында орналасқан Цитадель ескі қалашығының құрылыс жұмыстары аяқталады деп жоспарланып отыр. Көлемі 5 гектарды алып жатқан нысанда ауа райының қолайсыздығына байланысты археологиялық қазба жұмыстары уақытша тоқтатылған.
цитадель негізінен 3 бөліктен тұрады. Ең жоғарғы жағында кезінде басқарушы табы өкілдер жайғасқан болса, одан кейін уәзірлері, ал төменгі жағында қарапайым халық өмір сүрген. Туристер легін арттырады деген ашық аспан астындағы мұражай 2019 жылы ЮНЕСКО-ның ерекше тартымды туристік орталығы ретінде тізімге енгізілген. Жалпы қала аумағында табылған археологиялық заттар мен жазба деректеріне сүйенетін болсақ, Шымкенттің 2200 жылдық тарихы бары анық, дейді мамандар. 629 жылы біздің жерімізден, осы оңтүстік өңірінен Қытайдың буддист манағы, манақ дейді, ол Индияға сапарында біздің Шымкенттен өткен. Шымкент деп оның атауы ол кезде Нуджикет деген атауы болған. Сол кезде сол Сюаньзян өзінің жазбаларында Шымкент өте құнарлы жер, сулы, жерде өте көп жеміс-жидектер өседі және жүзімдері өте дәмді екен деп атап өткен. Бұл біздің интерактивті тақтамыз. Бұл жерде қаламыздың барлық туристік объекттері бойынша ақпарат алуға. Қазіргі таңда бізде 20 нысан енгізілген. Сонымен қатар Шымкентте 2 апта бұрын жаңа туристік ақпараттық орталық ашылды. Ондағы мақсат шет жақтан келген қонақтарға жан-жақты ақпарат беріп қана қоймай, туындаған мәселелерін шешуге атсалысу. Ең бастысы 3-ші мегаполистің туристік әлеуетін басқа қалаларға, тіпті шетелге таныстыру. Орталық сәйкесінше жаңа технологиямен қамтамасыз етілген. VR көзілдірігі көне шаһардың тарихына үңіліп, виртуалды түрде саяхат жасауға мүмкіндік береді. Бізде қаламызда visitshimkent.kz деген сайтымыз бар. Ол жерге кіріп, кез келген азамат, қонақ, қаламыздың турист, біздің толық қаламыз жайлы ақпарат ала, және де бізде болып отырған іс-шараларға шақырту алады. Ол шақыртулар ақылы болса, сол жерде сатып алады өздерінің карточкаларымен. Яғни онлайн жүйеде барлық біздің туристік нысандар сол жерден де қарап көруге болады. Шымкенттің туристік әлеуеті жоғары. Десе де өткен жылы пандемия салдарынан олардың саны күрт азайған. Алайда салаға жауаптылар осы бағытта жұмыс істеулерін тоқтатпадық дегенді айтады. Керісінше, қиын қыстау уақытта жұмысты жүйелендіріп, 2025 жылға дейінгі жоспарларын бекітіп, бірнеше бағытта дамуды көздеген. Біздің өңіріміздің тарихын ескере келе, тарихи мәдени танымдық туризм, экологиялық туризм және біз қазір жаңа бағыт медициналық туризм жағын дамытып жатырмыз. Бұл үшінші бағыт. Жалпы тағы бір бағытымыз ол мынау біздің көршілес Түркістан облысымен бірлескен жұмыс. Өткен жылы біз бірлескен меморандум және де іс-шаралар жоспарын бекіттік. Әлемді жаулаған індет салдарынан былтыр Шымкентке келетін туристердің саны 14%-ке азайып кеткен салаға жауаптылар жасырмайды. Енді жоспарлар жүйелі түрде орындалатын болса, Шымшаһарға алдағы 4 жылдың көлемінде миллионға жуық турист келеді деп күтіліп отыр. Ғалымжан Кенжебек, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекбұратов, Хабар 24, Шымкент. Коллекциялық монета мен банкнот жинауда көпшілік хобби деуі мүмкін. Бірақ қазіргі уақытта бұл да бизнестің бір түріне айналып үлгерді. Әсіресе карантин жағдайына байланысты кейбір нумизматтар айналымда сирек кездесетін топтамасын хабарландыру сайттарына шығаруға мәжбүр. Бағасы қолжетімдеуге келмес, ал сапа сертификаты бар монеталардың құны тіптен жоғары, бірнеше миллион теңгеден асады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Екінші нарықта коллекциялық теңгенің бағасы шарықтап тұр. Мәселен, мына менің қолымда тұрған жеті қазына сериясындағы 100 теңгелік тиынның құны 10 мың теңгеге дейін барады. Ұлттық банк қызметкерлерінің айтуынша, егер де карантин алдағы уақытта жалғаса беретін болса, онда санаулы тиражбен шығарылатын монеталардың бағасы әлде де жоғарылауы мүмкін. Өйткені сирек сериялардың өндіріс көлемі қысқартылуы ықтимал, ал тапшылық нарық заңдылығы бойынша баға өсіміне алып келетіні сөзсіз. Бірақ белгілі бір монета үлгісінің құны әр хабарландыру сайтында әртүрлі. Мысалы, тағы да сол жеті қазына сериясындағы тазы бейнеленген тиынды бірі 3000 теңгеге саудаласа, енді бірі 500 теңгеге сатып жатыр. Жалпы аталған топтамадағы жеті түрлі монетаның 3,5 миллион данасы қазір айналымда жүр. На примере вот этой монеты. Мәселен, жолбарыс бейнеленген монеталар 2010 жылы шығарылды. Сол кезде бағасы 7300 теңге еді. Қазір нарықтағы құны 70-80 мың теңге. Белка және стрелка сериясындағы тиындар да арзан емес. Әсіресе ұлттық банк белгілі бір серия өндірісін тоқтатқан кезде коллекция құны бірден артады. Елде болған пандемияда әсерін тигізбей қоймады. Интернет дүкеніміз ашылған соң көшпенділердің тотемдік жануарларына арналған монеталарды шығара бастаймыз.
Негізі құнды монеталар алтыннан немесе күмістен соғылады. Бұл атам заманнан бері келе жатқан тарихи қағидат. Сондай-ақ кейбір тиындар платина мен палладийден дайындалады. Ал әлем бойынша көбіне тантал және необий материалдары қолданылады. Одни из самых первых монет независимого Казахстана. Тәуелсіздік алғалы ең бірінші шыққан коллекциялық монеталардың ішінде қар барысы бар. Гауқартас аралас жолбарыс пен көк тәңіріде алғаш тиындардың қатарында. Соңғы аталған түрі 2000 жылы шықты. Ол кезде құны 2700 теңге еді. Қазіргі таңда оның екінші нарықтағы құны 200 мың теңгеден жоғары. Баға көбіне тиынның тиражына, тақырыбына, дизайнына және сапасына байланысты қалыптасады. Бастапқыда коллекциялық тиындардың әр үлгісі 3000-5000 данадан шықты. Алтынмен апталған, күміспен қапталған топтамаларды сирек кездесетін бұйымдар дүкенінен табуға болады. Бірақ ондай сауда орындары елорданың өзінде саусақпен санарлық. Әдетте нумизматтардың көбі онлайн сауданы құп көреді. Олардың қатарында 13 жастағы оралдық Шыңғыс Сәпиев те бар. Ол интернет арқылы сауда жасап, артық тиын мен банкноттарды өзінде жоқ үлгілеріне айырбастайды. У меня примерно в экземпляре 2000 монет и купюр. Қоржынымда шамамен 2000 монета мен қағаз ақша бар. Көбіне Қазақстан мен Англия валюталарына және КСРО кезіндегі қолданылған тиындарға қызған. Бірақ өзіміздің төл ақшамыздың дизайнын әлем бойынша үздік санаймын. Оның үстіне тиынге екі тілде жазуы бар жалғыз валюта. Аяққа тұрып кетіп жатсам, осы салада өз кәсібімді ашқым келеді. Шыңғысқа елорда әкімі Алтай Көлгіновтің өзі Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған тиын сыйлаған. Сонымен қатар ұлттық банктің арнайы тарту еткен Бата атты күміс монетасы да бар. Мейірлан Алтынбек, Талғат Серқалиұлы, Диас Қобланбаев, Асхат Қарағойшиев, Досхан Қораз, Хабар 24. Жапонияда сакура соңғы 12-ші ғасырда алғаш рет ерте гүлдеді. Ғалымдардың пікірінше бұған климаттың өзгеруі әсер етуі мүмкін. Жапондар аталған ағаштың гүлін ашатын кезде 812 жылдан бері бақылап келеді. Бұл кезде елде көктем ыстық болыпты. Осының барлығы император сарайының құжаттарында жазылған. Негізі сакура 17 сәуірге қарай гүл ашу керек екен. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.